Армысыздар, сауатты адам сан соқпайды. Ақпарат ағымы тоқтаусыз алмасып жатқан уақытта барлығын білген абзал. Алдағы 5 минут сізге керек дерек айтамыз. Пәтер сатып аларда нені ескеру керек? Қандай құжаттарды талап еткен жөн? Алаяқтар көбіне қандай тәсіл қолданады? Бүгін осы жайында айтамыз. Баспана құны жылда өседі. Ұлттық статистика бюросы былтырғы жылы баға 3,4%-ға көтерілгенін айтады. Сатып алу сату көрсеткіші де ұлғайған. 12,6% өсім көрсетіп отыр. Жаңа салынған үй нарығындағы үйлер Қызылорда облысында қымбаттаған. Одан кейін Петропавлда бағаның өзгергенін байқауға болады. Ал екінші нарықтағы үйлердің құны Атырауда өскен айтылып жатыр. Сатып алу сату көрсеткіші бойынша әдеттегідей Алматы көш бастап тұр. Былтырғы жылдың 90 айындағы көрсеткіш бойынша алып шаһарда 7,500-нан астам келісім жасалған. Екінші орынға Астана жайғасты. Одан кейін Қарағанды облысында үйлер көбірек сатылған. Мамандар баспана сатып аларда есте сақтайтын 6 негізгі ереженің барын айтады. Ең біріншісі сенімхат арқылы үй сатып алу кезінде абай болған абзал. Сату туралы келіссөз жүргізетін адам мүліктің заңды иесі болуы керек. Алайда кейде меншік иесі қатыспай, оның атынан сенімхат арқылы делдал әрекет етеді. Заңгерлердің айтуынша, мұндай мәмілелерге мұқият мән берген дұрыс. Сенімхаттың жарамдылығын тексеріп алу керек. Мүмкіндік болса, меншік иесімен сөйлесіп алған артық етпейді. Сенімхатты тексергеніңіз жөн, онда шығарылған күні жарамдылық мерзімі жазылады. Жарамдылық мерзімі көп жағдайда 3 жылға жетеді. Егер жарамдылық мерзімі көрсетілмесе, онда 1 жылға ғана сенімхатыңыз жарайды. Мүмкіндігіңіз болса, жекеменшік иесіне хабарласып, үйді сататынына көз жеткізуіңіз керек. Тіпті болмаса келіссөз жүргізіп жатқан жағдайда бейне жазбаға түсіріп алғаныңыз жөн. Екінші қағида, пәтер сатып алатын адам үйдің құжаттарын асықпай тексеріп алуы керек. Сатып алу шартын қарасаңыз, ол үй жекешелендірілген, сыйға тартылған немесе мұрагерлікке қалдырылған болуы мүмкін. Оларды растайтын құжаттардың бар жоғын тексеріңіз. Тіркеу куәлігін талап етіңіз. Пәтер иесінің жеке құжаттарында қарап шыққан артық болмайды. Ең бастысы, меншік иесі кім, оның жұбайы бар жоғын анықтап алған жөн. Тұрғын үйдің құжаттарының заңды болуын тексерулеріңіз керек. Егер қателер болса, сәйкес емес ақпараттар болса, және де заңсыз өңдеулер болса, сатушыдан үйдің құжаттарын реттеуін сұрауларыңыз керек. Тағы да мән беретін жағдай, сатушы егер заңды некеде болатын болса, онда жұбайының нотариалды келісімі қажет болады. Үй иелері жиі ауысқан болса, бірден күдік тудыруы керек. Ол үшін сот кабинетінде үй иесіне қатысты істердің бар жоғын тексеріңіз. Егер сатушы сенімсіз деген күдік тудырған жағдайда мәміледен бас тартқан дұрыс. Өйткені ол баспана кейін сот шешімімен тәркіленіп кетуі де мүмкін. Есте сақтайтын тағы бір қағида, егер меншік иесі тұрғын үйді сыйға тарту немесе мұрагерлік жолмен алған болса, онда басқа тұлғалардың құқықтарының бұзылған-бұзылмағанын, олардан қандай да бір талаптардың бар жоғын анықтау керек. Көбінесе салым шартында объектінің бағасында қателіктер кетеді, немесе оны шетелдік валютамен көрсетеді. Бұл дұрыс емес. Қазақстан Республикасының заңнамасы бойынша құжаттардағы барлық сома теңгемен көрсетілуі керек. Келісімді нотариуспен куәләндіру қажет емес, бірақ олай жасауға да болады. Егер дау туындаса, нотариалды куәләндіру ақшаны өндіру процесін жеңілдетеді. Үй сатып жатқан адам сатып алу келісім шартында бағаны төмен көрсетуін сұраса, бұл бірден күдік тудырады. Өйткені сатушы салық төлеуден жалтаруы мүмкін. Бұл әрекеттер неге алып барады? Болашақта егер сатушы келісім шартты бұзатын жағдайда, сіз келісім шарттағы көрсетілген аз соманы ғана алуыңыз мүмкін. Бірнеше жағдайда келісім шартқа отыру үшін нотариус қосымша құжат сұратуы мүмкін. Мысалы, пәтер сатылып жатқан жерде көшенің не шағын ауданның атауы өзгерген. Бірақ құқық меншігі туралы құжатта ескі атауы тұр делік. Пәтер иесі мәміле жасамас бұрын нотариусқа мекен жайдың өзгергені туралы анықтама ұсынады. Бүгінге осы, өз құқығын қорғай алатын қаржылық сауатты адамдар ғана қапы қалмайды. Мұны білген абзал, ертең тағы жүздесеміз. Аман болыңыздар.